297 есепте біріншісінде 6 мен 8 сандар берілген. 6 мен 8 дегеніміз ол өзара жай сандар емес. Жіктеп жазатын болсақ, 6 дегеніміз 1 көбейтілген 2 көбейтілген 3, 8 дегеніміз 1 көбейтілген 2 көбейтілген 2 көбейтілген 2 түрінде жазылады. Мұндағы екілер қайталанады. Сонда 6 мен 8-дің екінші орта еселігі ол бізде ана қайталанатын 2-ні бір рет қана жазамыз 2 деп, қалғандарын толық барлығын жазып шығамыз. Көбейтілген 2 көбейтілген 3. Сонда мына 8 8-шіге өтсек 24 болады. Екінші орта есебі 24 кетеді. Екіншісінде 4 пен 7 дейді. 4 пен 7 өзара жай сандар. Өзара жай сандар болатын болса, яғни ортақ бөлгіштері болмайтын болса, бұндай сандарды, онда біз оларды көбейтіп қоямыз. Егер бұл сандар өзара жай сан болмаса, онда оларды көбейтіп, 4 пен 7-ні көбейтіп, мәнін есептеп қоямыз. Үшінші есепте 9 пен 15 олар өзара жай сан емес. 9 деген жіктеледі, 3 пен 3-дің көбейтіндісі болып жіктеледі, ал 15 дегеніміз 3 пен 5-дің көбейтіндісі түрінде жіктеледі. Мұндағы 3-тер қайталанады. Қайталанатын санды тек бір рет қана жазамыз. Сонда бір рет жазғанда 3 көбейтілген тағы да мына 3 бар және 5 бар. 3 пен 3-ті көбейтіп 5-ті көбейтетін болсақ, бізде мән 45-ке тең. Ең орта есебі 45 болады. 5 дегеніміз 1 мен 5-дің көбейтіндісі, ал 15 дегеніміз 3 пен 5-дің көбейтіндісі. Бұндағы 5 қайталанып тұр. 5 деген 1 мен 5-дің көбейтіндісі, 15 деген 3 пен 5-дің көбейтіндісі. Яғни мына 15 саны 5-дің еселігі бола алады. Екі санның біреуіне қараймыз. Біреуі екіншісіне еселік болатын болса, онда сол санның өзі, яғни 15 болады деген сөз. Немесе 3 пен 5-дің көбейтіндісі түрінде жазсақ, ол да 15-ке тең. 6 дегеніміз ол 2 мен 3-дің көбейтіндісі, ал 10 дегеніміз ол 2 мен 5-дің көбейтіндісі. Бұндағы екілер қайталанады. Екілерді, яғни біз бір рет қана жазамыз деген сөз. Сонда 2 көбейтілген 3 көбейтілген 5 нәтижесі 30-ға тең. Алтыншысында 12 мен 20. Бұндағы үлкен санға қараймыз. 20 12-ге бөлінбейді, яғни үлкен саны еселігі емес, яғни жіктейіп қарайтын болсақ, 12 дегеніміз 2 көбейтілген 2 көбейтілген 3 түрінде жазылады. Ал 20 дегеніміз 2 көбейтілген 2 көбейтілген 5 түрінде жазылады. Енді мұндағы екілер қайталанып тұр, оларды бір рет қана жазамыз деген сөз. Яғни 2 көбейтілген 2 көбейтілген, енді қайталанбайтын сандарды түгел жазып шығамыз. 3 көбейтілген 5 тең болады. 60 болады сонда. 5-ті жіктейтін болсақ, ол 1 мен 5-дің көбейтіндісі. Енді 16-ны жіктейтін болсақ, ол дегеніміз 1 көбейтілген 2 көбейтілген 2 түрінде жіктеледі. 20 дегеніміз 2 көбейтілген 2 көбейтілген 5 түрінде жіктеледі. Енді қайталанатын сандар мұнда екілер қайталанып жатыр, және мына жерде 5-тер қайталанып жатыр. Қайталанатындарды біз бір рет қана жазамыз дедік. Мейлі 3 сан болса да, екеуінде қайталанатын болса да, бір рет қана жазамыз. Яғни қараңыздар. 2 көбейтілген 2-ні мыналарды жазып алдық, асты сызылғандарды. Енді асты сызылмай тұрған мына 2 мен мына 2-ні жазамыз, көбейтілген 2 көбейтілген 2 деп. Және мына асты сызылып тұрған бір рет қайталанып жатқан 5-терді бір рет жазамыз, себебі екеуі қайталанып тұр. Енді есептейтін болсақ, бұл жерде 80 болады. 8-ші есепте 15, 30 және 45 дейді. 15, 30 және 45-ті жіктейтін болсақ, 15 дегеніміз осындай түрде жазылады. 30 дегеніміз 2-ге бөлінеді, ары қарай 3-ке және 5-ке. 45 деп тұрғанымыз 3-ке және 5-ке. Енді ортақтарын қараңыздар, 5 ортақ, 3 ортақ болды. Енді ең орта еселігін тапқанда ортақ сандарды жазып шығайық. Онда 3 деген қайталанып тұр және 5 қайталанып тұр. 5-ті жазайық. Көбейтілген, енді қайталанбаған сандар 2 мен 3-ті де көбейтінді түрінде жазып қояйық. Көбейту 2 көбейту 3. Енді есептейтін болсақ, мәні 90-ға тең. Келесі 10, 14, 35. 10-ды жіктейтін болсақ, ол 2 мен 5-дің көбейтіндісі. 14 дегеніміз 2 мен 7-дің көбейтіндісі. 35 дегеніміз ол 5 пен 7-дің көбейтіндісі. Енді қараңыздар, бізде мына 5 ортақ, 7 де ортақ және 2 де ортақ екен. Астарын сызып қояйық. 2 көбейтілген 5 көбейтілген 7. 70 болады.
298-де бірден шығару жолын жазамын. Мына жерде берілгеніне қарап а мен б деген көбейткіштер сандар берілген, яғни а-ның көбейткіші 2 мен 3, б-нікі 2 мен 7. Енді мұнда ортақ болып тұрған екі саны ғой, сол екі санды біз бірлет қана жазамыз. Сосын қайталанбай тұрған мына 3 пен 7 деген сандарды көбейтіп жазып қоямыз да мәнін табамыз. Бұл жерде 42 болады. Келесі мына с мен б-ні қарайтын болсақ, бұл жерде 3 деген сан қайталанады және 5 деген сан қайталанады. Сондықтан ол сандарды біз бірлет қана жазамыз. 3 көбейтілген 5, сосын қайталанбай тұрған мына жерде бір 3 саны бар. Оны да бүйтіп көбейтілген 3 деп жазып қоямыз. Сонда мәні 45-ке тең болады. Келесі үшінші есепте 2 деген сан қайталанады, 5 саны қайталанады. Оларды біз бірлет жазамыз деген сөз. 2 көбейтілген 5 бірінші жазып алайық. Сосын қайталанбай тұрған мына жерде 2 деген сан бар және 3 деген сан бар. Оларды да біз жазып қоюымыз керек. Сөйтіп көбейтілген мәнін есептейміз. 60 шығады. Қайталанатын сандар 2 және 3 бірлет қана жазып аламыз және қайталанбай тұрған мына 2 мен мына 5-ті де көбейтеміз деп жазып қоямыз. Сонда 60 шығады бұл да. Келесі 5-ші есепте тағы да мына 2 сандар қайталанады екен және 7 сандар қайталанады. Біз соларды бірінші жазып алуға болады. 2 мен 7-ні көбейтеміз деп, және қайталанбай тұрған сандар бар бізде, ол 2 және 3. Оларды да толықтырып біз жазамыз. Есептейтін болсақ 84 болады. Келесі 6-шы есепте тағы да қайталанатын сандарды ажыратып алайық. 2 саны және 3 қайталанады екен. 3 қайталанады және 5 саны қайталанады. Сол сандарды біз бірлет қана жаза аламыз. 2 көбейтілген 3 көбейтілген 5 және қайталанбай тұрған мына жерде 2 саны бар және мына жерде 3 саны бар ғой. Солардың барлығын жазамыз. Мәні 180 болады. Келесі 299 есепте 21 мен 18 сандарын ең кіші орта есебінен табу керек. Бұнда ең кіші санға, жай санға бөлеміз. 21-ді 3-ке бөлсек 7 болады, 7-ге бөлінеді 1 болады. Ары қарай 18 2-ге бөлінеді, 9 3-ке бөлінеді 3 шығады, 3-ке бөлсек 1 шығады. Бұндағы ең кіші орта есебінен табатын болсақ, мына қайталанып тұрған сандарды бірлет жазамыз. Яғни ол 3, басқа сан қайталанып тұрған жоқ. Қалған сандарды да енді жазып шығамыз. 2 көбейтілген 3 көбейтілген 7. 126 шығады. Келесі екінші есепте 24-ті 2-ге бөлеміз. 12-ні 2-ге бөлсек 6, 6-ні 2-ге бөлсек 3. 32-ні 2-ге бөлеміз. 16, 8. Енді 24 пен 32-ні жүктеулерін қарайтын болсақ, мұнда 2 сандары 3 рет 2 сан қайталанады екен. Болды. Яғни 2 көбейтілген 2 деген қайталанатындарды бірлет қана жазамыз және қайталанбай тұрған жердегі 2 және 3 санын қайталанбай тұрған жазып қоямыз. Яғни 96-ға тең болады. Келесі үшінші есебінде 16-ны жүктейтін болсақ, осылай жүктеледі. Ең кіші 2 деген санына бөліне береді, яғни 1 шыққанға дейін бөле береміз. 20-ны 2-ге бөлсек 10 болады, 2-ге бөлеміз 5, 5-ті 5-ге бөлеміз 1. Енді ұқсас мүшелер бізде мына жерде 2 мен 2 қайталанады. Астары сызылған сандар тек бірлет қана жазамыз да, қалғандарын көбейтінді түрінде жазып шығамыз. 80 болады. Төртінші есепте 20 мен 35-ті жүктеу керек. 20-ны жүктейтін болсақ, осылай жүктеледі. 35-ті жүктейтін болсақ, 5-ге бөлінеді, 7-ге бөлінеді 1. Бұл жерде бізде қайталанып тұрғаны орнына 5 саны, 5-терді, яғни біз көбейтінді де тек бірлет жазамыз деген сөз. Сонда 140 шығады. Келесі 5-ші есепте 75 3-ке бөлінеді, 25 болады. 25 5-ке. 92-ге бөлінеді 45. 45 3-ке бөлеміз 15, 15 3-ке бөлінеді 5, 5 5-ке бөлінеді 1. Ең кіші орта есебін тапқанда мына қайталанатын сандарды тек бірлет жазамыз да, қалған қайталанбай тұрғандардың барлығын жазып шығамыз.